Кім білет? Мысалы, дәл қазір осы жерде қызық болады, қараңыз. Дәл осы жерде бір кісі бүйтіп ойлауы мүмкін. Я Алла тағалам, маған сонда ертең тарихта қалатын, елдің батасын алып қалатын ұрпақ тәрбиелеуді нәсіп етші деп ниет қылатын болсаңыз, Алла тағалам не қылайын деп тұр соны? Берейін деп тұр ғой соны бер. Не үшін біз арылаймыз? Не үшін көреміз? Не үшін зиярат жасаймыз? Адамдар санасы күшейсін, білім алсын, ниетін жаңартсын, ойын өзгертсін деген мақсат қой тарих деген нәрсе. Мына Абу Бәкір саудагер жігіт. Бұл елде сауданы кейбір жігіттер Сирияға, Шам қаласына бар жасап келеді екен. Абу Бәкір түс көріпті. Ол кезде ислам, пайғамбар, сахаба деген нәрсе тақырып жоқ ол кезде. Абу Бәкірдің түсінде ішіне ай келіпті да ішіне кіріп кетті Абу Бәкірдің ішіне. Сөйтіп ішінен ай бөлініп шығыпты да Абу Бәкірдің ішінен. Сөйтіп Меккедегі ана үйге, мына үйге, ана үйге деген сияқты барып кіріпті ғой анау. Ал енді сонда Абу Бәкір осы түсті мына Меккеде бірде-бір адамға айтпаған екен. Ішіне сақтапты. Не үшін десе, сол Шам қаласында ғалымдар бар. Ол кезде христиан діні күшейіп тұрған кез, христианның мықты ғалымдар болған. Бір ғалым кісіге кездеседі да, сізге жеке бір сұрақ қояйын деп жатырмын. Бір осындай түс көрдім. Ай келіп кірді да, менің ішімнен бөлініп, әр үйге кірді десе, сен мына түсіңді ешкімге айтпашы деп тұған. Ғана ғалым айтты ғой. Біз соңғы пайғамбардың шығуын күтіп жүрміз деп. Сен сол соңғы пайғамбардың досы болады екенсің ғой депті. Сенің себебіңмен нұрға бөлінетін, жақсылыққа бөлінетін кісіге айналады екенсің ғой деп айтқан екен. Содан ол көргенсін ешкімге айтпа деген, ешкімге айтқан жоқ. Арада біраз жылдар өтеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жасы 40-қа келгенде, ислам келіп, пайғамбар келіп деген хабар ауылдың ішіне тарап атқан кезде Абу Бәкір Шамда жүр. Информация жоқ, хабар жоқ, пайғамбар деген тақырып. Келеді елге, ойында ештеңе жоқ, шаршап келатыр бала шағасына. Сөйтіп түйемен келген кезде ауылдың шетіндегі, Меккенің шетінде бір кісі, "Ей Абу Бәкір, сенің ана досың Мұхаммед деген пайғамбарым деп жүр ғой" дейді ғой. Сонда түйесін де тастайды, бәрін тастайды да Мұхаммедтің үйіне жүгіріп барады да, "Ей Мұхаммед, мен бір хабар естіп келдім ғой" дейді. Сонда Мұхаммед пайғамбар бүйтіп айтады екен. Қарасаңыз, аузынан шыққан алғашқы сөз: "Абу Бәкір, сенің ана көрген түсіңмен ант етейін" деп айтты. Ана көрген түсіңмен ант етейін деп айтты. Алла тағала мен соңғы пайғамбар жіберді ғой дейді ғой. Ол түсін кімге айтты? Ол тек ана кісіге айтқан, басқа ешкімге айтқан. Сен осындай ай туралы түс көрген едің ғой, сонымен ант етем деген ғой. Болды ғой Абу Бәкірдің жүрегі. Сол жерде ла илаха иллаллах Мұхаммадур Расулуллах, Мұхаммед Алланың елшісі дейді ғой.